Ал ұшақта қаза тапқан қос профессор да Шымкентке жұмыс орындарынан шұғыл аттанған екен. Ардақты дәрігерлер жолға шыққан тек телефон арқылы ғана туыстарына ескертіп үлгеріпті. Ал қос дәрігердің қаншама жанды өлімнен арашалап қалғанын танитын адамдардың бәрі айтып жатыр. Тіпті қайғылы қазаны естіген пациенттер олардың рухына тағзым етіп, қоштасу бұрышына гүл әкеліп қойды. Акушерия, гинекология және перинатология ғылыми орталығының профессоры Талғат Патсаевтың жұмыс кабинеті енді бос тұр. Күні кеше ғана дәрігер осы жерде елдің түкпір-түкпірінен келген патологиялары бар ауыр аяқ әйелдерге кеңес берген еді. Отадан отаға шапқылап жүрген акушер-гинеколог талай ана мен сәбидің өміріне араша болды. Сондай жандардың бірі Вера есімді Алматы тұрғыны Талғат Анапиұлының қазасын естіп, бірден кезінде өзі босанған ауруханаға жеткен. Маған кесірділік арқылы 2015 жылы ота жасап керек еді. Алайда жоспарлы отаға 5 күн қалғанда жатырым жыртылып кеткен. Сонда Талғат Анапиұлы тез арада үйінен келіп, маған шұғыл ота жасаған еді. Осылайша менің де, баламның да өмірін сақтап қалған. Талғат Патсаев не бар 46 жаста еді. Оның артында мектеп жасындағы екі баласы мен жесірі қалды. Ардақты дәрігердің денесі туған жері оңтүстік Қазақстан облысында жер қойнауына тапсырылатын болды. Ал кардиология институтының реаниматологы профессор Жәнібек Артықпаев өткен айда ғана 60-қа толған екен. Медицина саласында 37 жыл істеген білікті дәрігер кейінгі жылдары жас мамандарды даярлауға үлкен мән беріп, міне осында дәріс оқитын. Санитарлық авиация арқылы Қазақстанның түкпір-түкпіріне ұшып, ауыр науқастарға да жиі қол ұшын беріп отырған. 2015 жылдан бері профессор 17 рет ұшқан екен. Кешеде Жәнібек Тікенұлы дәрігерлер кеңесінен шыға салып, шұғыл Шымкентке бет алған. Тек кетер алдында ғана жұбайына телефон шалып үлгерген. 2017 жылдан баса біздің институтта кафедра меңгерушісі болып істейтін. Анестезиология, реаниматология кафедрасы меңгерушісі болып. Сол жылдардан баса өзімен өте жоғары сатыдан көрсетті. Қай жайынан болса да. Ал дәрігерлермен бірге әуе апатында қаза болған экипаж мүшелері, әуе кемесінің командирі мен борт инженер Бешенбек Ахматбаевтың Қырғызстан азаматы екені белгілі. Олардың денелерін туған жеріне жеткізу мәселесі қарастырылып жатыр. Ал екінші ұшқыш небары 30 жастағы Евгений Кутафин туған жері Оралда жерленетін болды. Ләззат Ахметжан Оман, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.